интернеттегі сәби саудасы алматы прокуратурасы жаңа туған нәрестелерді сатқан сайтты анықтады құзырлы орган ақпарынша әлеуметтік желі арқылы жас қыз келіншектер заңдық тәртіпті бұза отырып өз шақалағын ақшаға саудалаған заңсыз қызметін іске асырған ақпараттық порталда көренкелі жолмен бала асырап алғысы келетіндердің хабарландырулары ілінген қылмысқа байланысты алатау ауданының прокуроры сайт жұмысын тоқтатуды талап етіп сотқа арыз білдірді осы ретте қылмыстық іс адам саудасы бойынша тергеу жүргізу үшін құқық қорғау органдарына жіберіліп отыр айта кету керек аталған құқық бұзушылық үшін мүлкін тәркілей отырып 15 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған